Братан, не ол? Ана титанның басындағыларға айтшы, шай әкеп ішкен. Той жиындарда жүретін қайнаш, братан. Сендер таппай жүрмін ғой. Бүкіл ауылға сағат 12-де бет ашар деп айтып шығыңдар, жарай ма? Бәрі естісін. Үш төрт адаммен бет ашып тұрмай, құр бар. Қалай, қалай? Ей, братчик, анау магазинге бар да, не қыш, сок пок бірдеңе алып келші, бар. Ақшасын берсейші. Ой, қайнаш, қарызға десең. Бере ма? Ту, міне береді. 125 мың қарызым бар ғой мен. Бар. Жаным жеңше, ақ жеңше, отын бәрін бұтақ қойды. Бір шиша берсеңші. Ал құдықтың басында өңшең құдықтар отыр. Е, мына отындарды алып алып, ана қазанның астына жақсаңдаршы, не жағатынымызды білмей қалдық қой. Аяқ киім жағып жібердік қой. Міне, жеңше, барады, бар. Е, жеңше, келіндеріңізді айтсайшы, ма, есіктің алдында сыпырып алсын деп, немене білмеймін. Ойбай ау, қайным, сенен артығы жоқ қой. Ай, жаным айналайын. Су шашындашы маған. Ай, жаным айналайын.